Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен мен, Нойл. Бүгін біздерде Skyblock-тың бесінші бөлімі. Яғни, достар, бұны біз алдында төртінші бөлімде мынандай не соққанбыз, бесконечный не генерация. Мен енді мынаны сәл ойнадым. Енді кіріп едім, мына ағаштар дәу болып өсіп кетіпті. Чисто соларды сындырдым, и тағы да ағаш өсіп жатыр. Короче, ең бірінші бірденен не істейік? Несі, ойынды бастап кетейік бірден. Так, бірден мынаны алып, кирка жасап. Так, мына жақта қанша ағаш бар бізде? Ағаш жоқ екен ғой. Олардың бәрін апарып сатайық қой. Достар, сіздерге көп көп рахмет, мені 100 подписчикке жеткізіп тастапсыздар. Мен алдыңғы бөлімде айтып едім ғой, достар, 100 подписчикке жеткізіп тастаңыздаршы деп. И енді соны бүгін жеткізіп тастапсыздар. Несі, кеше жеткенбіз. Алдыңғы видеода айттым мен сіздерге, не деп, төртінші бөлімде айтқанмын рахмет деп. Короче, сіздерге тағы да рахмет деп айтқым келіп тұр, өйткені мені айтқан кезде жеткізіп бергендеріңіз үшін. Так, достар, енді бізде 1000 подписчикке жеткізіп тастасаңыздар, керемет болар еді. 1000 подписчик негізі оңай, өйткені, достар, мені видеоларымды 1000 сондай адам көреді да ше, бірақ лайк баспайды и арнаға тіркелмейді. Короче, мен де алдындары айтатын едім ғой, 98% адам арнаға тіркелмейді деп. И сол, достар, бүгін 99%-ке өсіпті. Достар, арнаға тіркеліңіздерші. Арнаға тіркеліп, лайк басып қиын ба? Соны істеп кетіңіздерші, достар. Хотя бы 99 деген, ну, почти вообще ешкім тіркелмейді деген сөз ғой. Білмеймін, видеоны көріп кетіп қала ма әлде. Кеше аналитикаға кіріп көрсем, без подписки саны 99%-те үш па, сондай. Короче, 0,7% қана тіркеліп көреді екен менің видеоларымды. Соларға айтарым, хотя бы 1% болса да, сол тіркеліп көргендер, рахмет сендерге, Алла разы болсын. Ал тіркелмей көргендер, енді тіркеліңіздер. Енді ол қате, енді ол тіркелмей көру деген. Мені 1000 подписчикке жеткізер жол ол, короче, ше. Сол себепті арнаға тіркеліп, лайктарыңызды басып көрсеңіздер, керемет болушы еді. Так, короче, біздер тас сындырайықшы. Так, осы тастарды, булыжник сындырып алайық. Бірденен жанып кетті ма? Ең алғашқы тасым. Біреу, екеу. Все, кирка істеп алайық прямой. Мынаны, тоқтаңыздар, мынаны лақтырып тастайық. Короче, лақтыра салайық. Так, бізде таяқ бар екен. Бізде все, топор, кирка бар, топор деппін ғой. Ақшамызды салып қояйық. Енді бізге топорға жинау керек үш тас. Вот, енді тез тез сындырып отырық. Так, екі тас и үш тас. Короче, все, осыны алып алайық и топор жасап, ағаштарды сындырып сатайық қой. Жоқ, осындай ағаштар ұнамайды ше, не бүйтіп өседі. Жоқ, қараңыздаршы, алдында жай сындыратын едім, қазір тез тез сындырып тастаймыз. Так, осылай сындырып алайық бәрін. Бірақ бұл ағаштың бір жақсы жері, көп не береді да ше, дуб. И сол себепті бұл дәу болады да. Ал бізге бірақ бұл ұнамайды, бүйтіп өсіп кеткенше шашырап. Идеально өссе болады ғой, дұрыс па? Эх, так, орнына қайтып егіп тастайық. Так, мынаны сатып келейін, иә, мен ағаштарымды. Так, верстак, мынаның бәрін. Так, 1,64 және 2,64. Все, примерно 6 тиын ғой бұл, 6 доллар болады. Бізде қарным ашып жатыр екен. Яблокаларды жеп тастайын да, керек емес қой. Так, все. Айтпақшы, достар, мен алдыңғы бір видеоларымда айтамын ғой сіздерге, андай достарыммен түсірейін ба деп ше. И, короче, сол кезде маған бір подписчик жазды: «Бірде 21 тартсай, короче, мен де сенімен түсейінші», — деп ше. И мен бірде 21 тартып қойдым, базар жоқ. Бірақ осы скайблокты, сол подписчикке айтарым, короче, осы скайблокты бітіріп тастайын, иә. И бірге ойнаймыз, құдай қаласа. Мен видеоларын қарап жүр, и бір күні өзім айтам, бітеді деп ше. И біткен кезде, о, мынау өшіп бітіпті ғой. И біткен кезде, короче, саған айтамын ғой, осындай осындай сол скайблоктағы бөлімдер бітті, енді ойнайық деп. Сол үшін дайын жүр. Так, біздер тасын сындырайық. Ана бір жерде ағаш қайып кетті ғой бізде. Дәл осы төбеде. Міне. Сындырып алайық. Негізі бізге ана тасты да сатуға болады, булыжник ше. Бірақ маған булыжникпен. Так, мынаны сындырайын, иә, мен 64. Короче, мынау маған че-то көп алынып жатқан жоқ ше, көбісі өртеніп кетіп жатыр. Мынау лава әлде жақын ба ше? Короче, соны істеу керек. Не, мен айтпақшы, алдында бір лайфхак көріп қалдым ше. Неден? Короче, маған бір бала айтып еді, короче. Так, қазір көрсетемін. Осындай не жасайсың деді да маған, короче. Лестница ше. И осыған суды құйып қойсаң, андай жер теспей ақ осыған суды құйып қойсаң, бола береді деп еді. Тексеріп көрейік, давай, ә. Так, осылай. И өйстіп қоясың да, и мына жаққа су құясың. О, че-то болатын сияқты, иә, су құйылды. Болады екен, достар, прикинь. О, жақсы болды ғой. Сол подписчик, если көріп отырсаң, от души саған. Так, өйстіп жауып тастайық. Кайф болды, наоборот, эконом. Ұстап алайық. Так. И енді мынаны қараңыздар, әдемі болып тұр. Сындыра береміз. Нормально. Так, мына ағашты сындырып алайық қайтып. Бізде негізі, достар, қазір ана ақшаның бәріне мен құм алып ше, мындай земля алып, мына жақта өтіп, осы жаққа егін егейін ше. Қазір күте тұрыңыздар, мына жақта өтіп егін егейікші. А, менің ақшаларым айтпақтан қалып кетті ғой. Так, мынаның бәрін алып алайық, саженецтерді. Так, 16 және 23 тиын бар. Әдемі. Так. Мынаған бірінші сатсақ бола ма? Әлде әлі толмады ма? Толмапты әлі. Так, біз мынадан сатып алатын едік қой. Құмды. Мынау 1 тиын, ал мынау 2 тиын ба? Мынаны алайық. Так, таусылғанша давай. А, таусылды ма уже? Типа таусылды, по идее. Өйстіп тұрса таусылатын еді ғой. А, таусылып қалыпты. Так, мынадан аламыз ба енді? По идее, 17 де жетеді ау. Қалған келесі бөлімде істейміз, иә. Так, мынаны сындырып алайық, мына ағашты прямой. Өйткені бізде ағаштар керек, оны сатамыз. Және де ресурстар жасауға болады ше. Мынаны егіп тастайық бірден саженецті. Достар, кішкене тамағым қарылып отыр енді. Оған мән бермей ақ қойыңыздар. Так, өйстіп істеп қояйық. Мына жерге енді креация, яғни егін егуге болады. Так, мына жақтан мына суды алып аламыз. Так, мынаны және жауып қояйыншы мен. Так, осыны, короче, өйстіп қояйық мына жерге. И енді бесконечный вода істеу керек. Оны, короче, қайтып істейтін едік, былай ма еді? Осылай еді, иә? Так, вообще былай. А, жоқ, мә, мен негізі бекер бұл жерге істеп жатырмын. Қате мынау. Негізі бекер бұл жерге істеп жатырмын оны. Істеген екен, ары істейік. Так, осылай алып алайық. Осы бұрышқа ма істей салайық. Так, осылай. Осылай, осылай, осылай. Төрт бұрышты болу керек қой, короче. Кетшей. О, бір блогым жоқ қой жерден. Өлтіреміз сол үшін сиырды. А, мынау еді ғой. Міне, короче. Так, енді мына бұрышына біреу қоямыз. И мына бұрышқа біреу қоямыз. Все, Дайын. Енді шикізат ала беруге болады. Тұра берсін. Так, азанға жіберейік бірден. Просто қараңғыда ойнау неудобно. Так, егінді енді мына жаққа ауыстыру керек. Бізде мына жақта тағы да блоктар алып беру керек, оны келесі бөлімде істейміз. Ал ендеше осымен осы видео аяқталды. Видео ұнаса, лайктарыңызды басып, арнаға тіркеле кетіңіздер. Ал сіздермен болған бұл мен, Нойл. Келесі кездескенше, давайте.